Үндеу. Дүниежүзілік адам құқығын қорғау ұйымына, Біріккен ұлттар ұйымына, Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа, Қазақстан Республикасының үкіметіне, Қазақстан Республикасының парламентіне. Мен Жәмиғат Кенжеханұлы, Алматы облысы Қарасай ауданының тұрғыны. Қазақстан Республикасының азаматымын. Мен Қытайдағы аз санды ұлттар және де оның ішінде қазақ ұлтының Қытайдың қолдан жасап ауыруды желеу еткен, жазықсыз жандарды қамаған озбыр саясатының құрбаны болып, аш жалаңаш малы да жаны да қырғын көріп қамауда жатқан 2-де 3 миллион қазағыма араша сұраймын. Және де тез арада Қытайдағы қазақ ұлтымыздың бас еркіндігін беріп, еркін өмір сүруіне, жүріп тұруына, көшіп қонуына жағдай жасауын талап етемін.